Ауыл кетсе, ұлттың ұйтқысы кетеді дейді Шерхан Мұртаза. Қазақтың жаны да, бары да ауыл. Ауыл баласының арманын тыңдап, мамандық таңдауына қолғабыс болу біздің мақсат. Талпын жас жеткіншекке жөн сілтеп, жол көрсететін жоба. Біз Жамбыл облысына жеттік. Арма, ардақты ағайын, ұлттық арнада талпын бағдарламасы. Біз Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Ақбұлым ауылындағы Баймырза Беспаев атындағы мектеп гимназиясына 5 саланың мықты маманын әкелдік. 5 күн бойы осында шеберлік сабақтарын өткіземіз. Сен арманшыл боласың ба? Иә. Нені армандайсың? Өзімнің ата-анамды бақытты қылу және өзім армандағы коттеджді соғу. Өзім астына машиналы квартира. Менің арманым Өскенде аудармашы болу, ата-анамның үмітін ақтау, жақсы оқып, Қазақстанды бүкіл әлемге таныту. Көптеген теледидардан осындай бағдарламаларды, реалити-шоу болсын, проекттерді көрем, көптеген жобаларды. Одан кейін жүргізуші болғым келіп кетеді. Немесе кейде өзімнің ұстазыма еліктеп, сол кісіге қызығып, болашақта ұстаз да болғым келеді. Сол себептен әлі екі ойлы болып жүрмін. Алайда жақын арада мен нақты шешім қабылдаймын деп ойлаймын. Ең мықты бизнес ол инфобизнес, маркетинг, соны білдім, түсіндім. Ал атанаң сенің кім болғаныңды қалады? Олар баспен жұмыс істеу дегенге онша сене бермейтін басында. Интернет-маркетинг, интернет арқылы сене бермейтін, қолмен жұмыс істеу керек деп ойлайды. Арманым әлі жоқ. Жалпы мамандық таңдағанда ақша табу маңызды ма, жоқ әлде сол істің, сол жұмыстың саған ұнауы маңызды ма? Әрине бірінші кезекте ұнауы маңызды, және қазіргі заманда қаражат керек болғандықтан қаражат та маңызды. Туризм сферасында жұмыс істеу маған ұнайды. Себебі туризм сферасында жұмыс істеу арқылы мен басқа елдерге сапар шегіп қана қоймай, сол елдің дінімен, тілімен, мәдениетімен, менталитетімен танысам, яғни өзім білімімді тереңдете түсем. Нейрохирург маманы болғым келеді. Келешекте Абдуали кім болады? Бапкер. Өзім арманым негізі бірінші чемпион болу, содан кейін барып бапкерлікке ауысқым келеді. Әкем, атам, олар да электрик болып жұмыс істейді. Мен де солардың жолын қуайын деп, электрик болу деп шештім. Мен өз басым ас үйге жақын болғаннан соң повар болғым келеді. Әр мамандықтың қызығы мен қиындығы болады. Талпын бағдарламасы мамандық түрлері туралы кеңінен ақпарат беруді көздейді. Сол себепті заманауи сұранысқа ие мамандық иелерін Ақбұлым ауылына арнайы шақырдық. Сонымен қатар оқушыларға мамандық таңдауда бағыт-бағдар көрсететін профориентолог пен психолог бар. Алғашқы сабақ құрылыс технологы Лола Айтчанованікі. Ал, қымбатты жас достар, қалдарың қалай? Көңілдердің алдарыңызда құрылыс саласында 10 жылдық еңбек өтілімі бар Лола Айтчанова. Жақсы бір әдемі дәріс болсын. Лола Айтчанова Қазақ ұлттық сәулет құрылыс академиясының түлегі, құрылыс технологы және бизнес-вумен. Мен негізгі кәсібім құрылыс материалдарының технологымын. Технолог деген ол бір зат шығып жатса, соның басынан аяқ ол қалай шығуын шығаратын адам.
сол кәсіптің бір маманы, иә. Сен кафельді жабыстырдың, жабысқан кафелің түсіп жатса, сол неден түсті? Оның проблемасы неде екенін сен айтып түсіндіріп, соның проблемасын шешіп беретін адамсың. Енді мен сендерге практикалық жұмыс берейін деп жатырмын. Дәл осы дизайнмен әрбіріміз өзіміздің жуынатын бөлмемізді шығайық. Енді осыған қалай кафельді санаймыз, соны үйренейік. Бұл негізі математика, сендер оқып жүрген қазіргі сабақтарың, мектептің бағдарламасы. Құрылыс саласы дәлдікті қажет етеді. Сондықтан математика пәнін жақсы меңгеру керек. Ал Лола Айтшанова оқушыларға құрылыс технологы мамандығының артықшылығы мен кемшілігі туралы айтып, кафель жабыстыру технологиясымен таныстырды. Бір қарағанда оңай көрінетін кәсіптің өзіндік қиындығы мен қызығы да бар екен. Ертеңгі әке-шешелерімен кафель таңдауға барған кезде осылай есептесін де болды. Оп-оңай. Сендерді сатып жатқан адам уже алдамайды, квадратурасына жеп қоймайды. Уже сендер біліп тұрасыңдар. Сол жағынан плюсы бар. Мен осы бағдарламада өзіме таныс емес мамандықтарды білдім. Себебі мен қыз баланың құрылысшы болып, олай құрылыс саласында бизнес аша алатынын білген жоқпын. Құрылысшы мамандығы, мысалға айтқанда, көптеген қазақтар қазір үй соғады ғой. Сонда мысалға біз өзіміз қалай кафельді есептеу керек екенін, өзіміз қалай безендіру керек екенін, қандай жаңа құрылыс материалдары қазір сәнде екенін біле білдік. Осылайша құрылысшы мамандығы қызық болды. Әрі Лола ханым бізге көптеген қандай мысалға құрылысшы консультанты бола алатынын айтты. Қараңдар, жігіттер, қыздар, біз қазір теориялық сабақты біттік. Қазір бізде енді практикалық сабақ басталады. Ақбұлым ауылының балалары қалай қабылдап жатыр? Басында бір қорқыныш болған, қалай қабылдайды екен деп. Жоқ, өте тартымды балалар екен. Былай айтқанда контакт болды. Балалардың арасында дәріс кезінде белсенді болып, жаңағы құрылысқа қызыққандар болды ма? Құрылысқа қызыққандар, шынымды айтайын, или өзім әйел болып құрылыс жайлы айтып отырған соң, қыздар көбірек белсенді отырды. Теориялық сабақтан соң Лола ханым сабағын далада жалғастырды. Айтылған ақпаратты іс жүзінде көрсету аса маңызды. Өйткені оқушылар шеберлік сабағынан жан-жақты ақпарат алуы керек. Осы орайда мектеп сыртындағы шағын ғимараттың қабырғасына кафель жабыстыруға кірістік. Мен сендерге бірінші біз қолданатын заттарды айтып түсіндіріп кетейін. Бұл жерде енді бізге керектігі, ең алдымен бізге кафель, бұл кіші форматты кафель деп айтады. Кәдімгі қыштан жасалынған кафель. Кейін шпательдер керек болады. Бұны тарақты шпатель деп айтады. Бұны қазір қолданған кезде сендер түсінетін болсын, не үшін екенін. Щеткалар керек болады, қолғаптар керек болады. Бұны строительный крестик деп айтады. Бұны қазір кафельді жабыстырған кезде айтып түсіндіретін болады. Мынау дегеніміз гидроизоляция. Гидро дегеннің өзі айтып тұр. Не деп тұр? Судан қорғау. Мынау дегеніміз жүктерді толтырғыш. Екі кафель жабысқан кезде соның ортасына су кіріп, ертеңгі кафельді көтеріп тастамау үшін осындай жүктерді толтырғыш жабыстырады. Мына жерде бізде желім, кафельный клей деп айтамыз. Кейін шелек керек болады. Жүріңдер, қабырғамыз өтейік. Ең алғашқы этап бізде керек емес қабыршақты түсіріп тастаймыз бірінші. Кейінгі етап біз қабырғаны дайындап алдық, керек емес қабыршақтанған слойды алып тастадық. Өте қажетті зат. Қарасаң бір су сияқты, бір сүт сияқты нәрсе, бірақ өте көп рөл ойнайды маған. Прям жаға беріңдер. Енді келесі этап бізде бұл судан қорғайтын гидроизоляция деп айтады. Бұл гидроизоляцияның, мен сіздерге қазір айтып кетейін, екі түрі болады. Бұны горизонталды и вертикалды түрде екі слой жағу керек. Тесік қалмау керек, ертегін су кіріп кетіп, жабыстырған кафель түсіп қалмау керек. Көріп тұрсыз, ол кафель сізде көп жыл қызмет ету үшін, соның жабыстыру технологиясын дұрыс жасаған кезде ғана сіздің кафеліңіз 10-15 жыл әдемі жабысып тұрады. Осы технологияны дұрыс жасаса. Міне, қараңыз, грунтовканы жақтық, гидроизоляцияны жақтық. Енді келесі слой бізде мынау бетоноконтакт деген нәрсеміз. Адгезия деген термин бар. Адгезия деген қабырғаға мынау кафель болса,
соның екеуінің бірге жабысу күшін күшейтетін нәрсені адгезия дейді. Осы бетона контакт, осы жабысу күшін күшейтеді. Қазір енді біз негізді дайындап алдық, қабырғаның негізін. Енді бізде ең основной етіп желім, кафельный клей деп айтамыз. Соны араластырып, маған жігіттер керек, көмектесерсін. Нені ашайық. Шпательмен араластырамыз қазір. Кәдімгі қаймақ бар ғой, үйде жейтін қаймақ, сол сияқты масса болу керек. Қатты қою емес, қатты ақ кетпейтін. Қамыр илеп жүрген қыздарға жеңіл негізі бұл. Тез араластырылады. Торт жасап жүрген қыздарға. Жігіттер, қыздар, қараңдар, қабырғамызды дайындадық, кафельный клейді, желімді дайындадық. Енді не қалды, бізде кафельді жабыстырамыз. Бұл жерде менің ең бірінші мақсатым бұл жерде кафельді әдемі дұрыс жабыстыруда емес, қабырғаны дұрыс дайындап, технологиясымен жабыстыруды көрсету болған негізі мақсатым. Енді бастайық. Негізі кафельді жабыстырудың алдында бір 4-5 сағат бұрын суға салып қою керек. Өйткені кафельдің ылғалдылығы, стенаның ылғалдылығы бәрі ылғал болу керек. Өйткені мынау кеуіп кеткен кезде мынау түсіп кету мүмкіндігі бар. Не үшін біз тарақты шпательді алдық, Өйткені, қазір мен бір-екі түрін көрсетемін. Кафельді жабыстырудың дұрыс, бұрыс түрлеріне көп адамдар соны жасап, кейін ол қате болып жатып, кафельдің сынып жатқан жағдайлар болып жатады, немесе кафельдің түсіп қалып жатқан жағдай болып жатады, Енді дұрыс емес көп адамдардың жабыстыратын бар. Бұлай жасайды. Өздерінде көрген шығасында. Мына жеріне біреуін қояды. Бұлайынан жасайтындар бар. Бұл дұрыс емес. Өйткені, мынаның қазір қарасаңыз, мына жерлерінде ауа қалып қалады, ертеңгі осы жерлер сынып кетеді. Сондықтан ең дұрыс әдісі тарақты шпательмен тарап мынаның барлығын. Керек емес артық клейді алып тастап, жабыстырған ең дұрыс әдісі. Мынаның қасына бірем жабыстыр, ортасына мыналарды қойып кетеміз. Оқушыларға Лоланың сабағы ұнаған сияқты. Жалпы, құрылыс саласын меңгеру тек сол саланың маманына ғана емес, үй салып, жөндеу жұмыстарын жүргізетін адамдарға да аса қажет. Енді Ақбұлымның жасөспірімдері құрылысқа қатысты көп ақпарат біледі. Қараңдар, жігіттер, қыздар, бүгін өздерің бірінші рет жасаған бір жұмыстарың, мастер-класстарың да. Лола ханым, қалыңыз қалай? Жақсы. Кешірім сұрайым, сөзіңізді бөліп жіберсем. Көмекшілеріңіз көп секілді, маған істейтін жұмыс қалды ма? Сізге қалған жұмыс, сізге только тыңдау керек. Тыңдау керек. Жақсы. Қыз-жігіттер, сабақ ұнап жатыр ма? Не үйрендіңдер? Мен бүгінгі сабақтан үйренгенім осындай кафельдерді қалай жабыстыру керек, және оның астына қандай жұмыстар жүргізіп, не істеу керегін барлығын жақсы үйрендім. Және де бүгін осы сабақтан біз ең алдымен осы кафельді жабыстырмас бұрын 4-5 сағатқа суға салып қою керек екенін білдік. Практикалық сабақта осы құрылысшы мамандығының бар қыр-сырын үйреттік. Яғни дәріс кезінде қыр-сырын үйретті, Бірінші рет өздері қалай кафельді араластырды, желімді араластырып, жабыстырып, затиркасын жағып, крестигін қойып, бәрін жасады. Сондықтан 10-нан мен бір 6 деген бағаны қоя аламын. Бірінші рет жасап тұрған қыз-жігіттерге. Қазір осы маркерді сіздерге беремін. Әркім өз қалаған кафеліне қолтаңбасын қойса. Қыздар, жігіттер, талпыныстарыңа қошемет соғып қояйық. Келешекте құрылысшы мамандығы сұранысқа ие бола ма? Әрине, Қазақстанда әлі көп нәрсе салынады. Салыну керек нәрсе өте көп. Оның бір дәлелі Түркістан. Түркістанды 2 жыл бұрын ешкім ойламаған. 2 жылдың ішінде қанша мамандар тартылды, соның бәрі Қазақстаннан неге шықпасқа? Сондай адамдар. Соның барлығын Қазақстанның өзінің мамандары жасау керек деген ойдамын. Құрылыс саласы бойынша қандай мамандық иелері жетіспейді?
архитектор жетіспейді, проект сызатын адамдар жетіспейді. Ал шетелге барып біліктілікті арттыруға бола ма? Әрине болады. Арнайы бір курстар немесе жолдамалар? Курсы қараңыз, енді мен құрылыс материалдарының технологы болған соң, мен материал жайында өзім біліктілігімді арттыру керекпін. Оған енді мен қазір дайындалып жүрмін. Сондықтан мен материалдарды былай айтқанда зерттеп, бізде жоғын алып келіп, бізге тиімдісін алып келіп, біздің климатқа тиімдісін алып келіп, соларды бір Қазақстанға жайып, Қазақстанға үйретіп, Қазақстанға білдіріп, сонда бір арманым бар. Қымбатты көрермен, Талпын тележобасының негізгі мақсаты оқушылардың мамандық таңдауына көмектесу. Сондықтан Ақбұлым ауылына профориентолог Сымбат Ильясты арнайы шақырдық. Сымбат, қалың қалай? Өте тамаша. Қазақстанда 2 миллионға жуық адам өз мамандығы бойынша жұмыс істемейтінін мәлімдеген. Жасөспірімдер әлі күнге дейін өз қалауын білмейді. Соның салдарынан мамандық таңдауға келгенде сан соғып қалады. Талпынға қатысушы жасөспірімдерге бұл істе профориентолог жақсы көмекші болады деп сенеміз. Сымбат Ильяс, профориентолог, 2015 жылдан бері жасөспірімдерге мамандықты дұрыс таңдауда бағыт-бағдар көрсетіп келеді. Сабақтың басталуына бір 5 минуттай уақыт қалды. Біз бүгін оқушыларға не ұсынамыз? Бүгін топтық жұмыстардың көмегімен балалардың өз болашағын қалай елестететінін анықтайтын боламыз. Оқушыларды шақырайын? Бастайық. Енді сіздермен танысып алайық, барлығыңыз ортаға шығасыздар ма осы жерге? Қазір біз ойын ойнаймыз, мен бастаймын, сендер жалғастырасыңдар, Мен аяқ киімдерім нені жақсы көреді деген ойын. Менің есімім Сымбат, және мен аяқ киімдерім суретке түсіргенді және тауға көтерілгенді жақсы көреді. Менің есімім Диана, мен аяқ киім мектеп шығарғанды жақсы көремін. Менің есімім Нұргүл, менің аяқ киімдерім билегенді жақсы көреді. Менің есімім Гүлзат, менің аяқ киімдерім кітап оқығанды жақсы көреді. Менің есімім Балжан, менің аяқ киімдерім фильм көруді жақсы көреді. Менің есімім Азамат, менің аяқ киімдерім әзіл айтқанды жақсы көреді. Менің есімім Арайлым, менің аяқ киімдерім саяхаттағанды жақсы көреді. Өте керемет. Барлығымыз танысып алдық қой, болашақта бұдан да артық жақсы танысатын боламыз. Қазір орындарыңызға қайтсаңыздар болады. Қыздар, жігіттер, қазір барлығымыздың алдымызда бір-бір стикерден және фломастерден бар. Сол фломастерға өздеріңді кім деп болашақта елестетесіңдер, соны стикерге жазасыңдар. Дайынбыз ба? Кім дайын, мына жерге келіп жабыстырсаңдар болады шығып. Біртіндеп топтаспаймыз, біріміздің артымыздан біріміз келеміз. Мен археолог болғым келеді, дейді. Болашақта мен мұғалім боламын. Әрі аспан әлемін зерттеуге өз үлесімді қосамын деп ойлаймын, дейді. Математика және физика пәні мұғалімі болғысы келеді екен. Сонымен балалар барлықтарына сұрақ бүгін. Арман мен мақсат синонимдес ұғымдар ма? Арман деген не? Мақсат деген не? Арман, кез келген нәрсені біз армандай аламыз, бірақ оның орындалуы, орындалмауы біздің қаншалықты сол нәрсеге талпынатынымыздан, ал мақсат дегеніміз ол белгілі бір межеге өзіміздің мақсатымызды қоямыз, соларға орындалудың тәсілдерін, жолдарын іздеп солған жетеміз, ол мақсат. Бөліп айтатын болсам, маған профориентолог ұнады. Өйткені ол кісінің жаны менікіне ұқсас десем болады. Ол кісінің айтқан әрбір сөзі, бізге берген кеңесі маған өмірде қажет болады деп ойлаймын. Көптеген кеңестерін түртіп алдым. Солардың бірі бұл өзіңді өзгемен салыстырма. Өйткені әрбір адам өзінше бір тұлға, қайталанбас жан. Және өзіңді жақсы көр. Армандаған дұрыс. Бірақ армандап күн сайын күннен күнге армандап жүре берсек, ертең орындаймыз, ертең барамын, ертең көремін, ертең істеймін. Ол нәрсе дұрыс емес. Сен армандадың ба, сол арманның нақты қадамдарын сызып тастау керек. Бүгінгі уақытта мектеп қабырғасында жұмыс жасап жатқан психологтарға және мамандық таңдауда ақыл кеңес беретін ұстаздарға қандай кеңес айта аламыз? Мен өзімнің өмірімде болған бір жағдай бар. Мектепте оқып жүрген кезде 11-ші сыныпта бізге менің пәнімді таңдамасам болды. Менің деңгейім түсіп кетеді
мұғалімдік рейтингім түсіп кетеді деген сияқты ұстаздардан өте көп сөз еститінбіз. Сол нәрсе әлі де жалғасып келе жатыр. Біздің қоғамда негізі жойылмаған мәселе. Әр мұғалім өзінің жағдайын ойлайды да, баланың енді өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың жағдайын ойлауды ұмытып кетеді. Ұстаздарға кеңес сол нәрсені мүлдем жойса және көбірек баланың көңіліне, психологиясына назар аударса деген. Психологтарға кеңес әрбір баламен сөйлесер кезде өзінің жасөспірімдік жағын есіне түсірсе, өзінің де бала болғанын, өзінің де жасөспірім болғанын, өзінің басында да сондай бір мәселелердің, проблемалардың болғанын еске түсіріп, сол кезде ғана баламен сөйлесе білсе. Мынандай бір ой бар я, стереотипті. Бәрі де кішкентай кезінен оқу керек еді. Кім айтады бізге бұл сөздерді? Анамыз айтады, кім айтады? Үлкендер айтады, я? Бәрі де кішкентай кезінен бастау керек еді деген ол баяғыда айтылатын сөз болатын. Қазір біздің 21 ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Технология дамып кеткен. Біз оқуға кез келген уақытта түсе аламыз, кез келген уақытта жұмысқа тұра аламыз. Жұмысымызды кез келген уақытта трансформация арқылы өзгертіп алып, басқа бағытқа бағыттап жібере аламыз, я? Сондықтан да ешқашан да кеш емес, сол нәрсені естерімізге сақтап алайық. Тағы бір стереотипті нәрсе, өзгерістен қатты қорқамыз дейді. Өзгеріс түр-түрге бөлінеді. Адам өзгереді, қоғам өзгереді, заман өзгереді, әлем өзгереді. Бірақ әрбір өзгеріс біздің әлемге жаңа бір нәрсе алып келіп жатыр. Байқайсыңдар ма, технология? Мысалы, осыдан бір 10 жыл бұрын шетелге оқуға кету деген қандай стереотип бар еді сол бір тақырыпқа? Қашқа секілді болатын еді ғой? Иә. Ақшан жетпей қалатын секілді. Сол жақта қалып кетесің деп айтатын, иә? Қайтыптен Қазақстанға қайтып келмейсің дейтін. Араласып кетесің. Бұл жақтың біліміне емес, басқа жағына кетесің. Бұзылып кетесің деп айтатын, иә? Қазір екінің бірі қайда кетіп жатыр? Қайтып келіп жатыр ма Қазақстанға? Қазақстанға не нәрсе алып келді сол? Өзгеріс. Жаңа білімнің түрлерін алып келіп жатыр, иә? Кім қандай тағы да мысал келтіре алды осындай өзгерістер бойынша? Мысалға, қазіргі таңда 100 жаңа есім деген бағдарлама жүріп жатыр ғой. Осы 100 жаңа есім жобасында, қателеспесем, Әбілжанов Дарын деген бір жас, 21 жастағы бір азамат бар. Өзіміздің қазақ жігіті, ол қазіргі таңда Швейцарияда қонақүй ісі бойынша білім алып жатыр. Жоғарғы университеттердің бірінде. Ол азаматымыз, мысалға, шетелдегі керемет атмосферада қалып кетпей, керісінше Қазақстанға келіп, жастармен өзінің спорттық индустрияда алған білімімен бөлісіп, немесе қонақ үй саласында алған білімімен тәжірибесімен бөліседі. Бұл менің ойымша жақсы мысал, осы шетелден алған білімі Қазақстанға келіп көрсете алады. Сымбат әпкей мен сұхбаттастым. Соның арқасында мен 11-ге қалам, 11-ші сыныпқа қалам деген шешімге келдім. Негізі 9 сыныптан кейін кетіп қалам деп ойлаған. Ол ойыңнан неге айныдың? Себебі мүмкіндіктерді көрдім. Қандай шетелге оқуға мүмкіндік бар екен, соның бәрін көрген соң айтты Сымбат әпке. Содан кейін шешімді өзгерттім. Сымбат Ілиястың шеберлік сабағы 3 күнге созылды. Профориентолог жас жеткіншектерге бағыт-бағдар көрсетуде әртүрлі тәсілді қолданды. Соның бірі адамға ой салатын фильм көрсету. Бүгін біз сендермен екінші рет кездесіп отырмыз, иә? Көңіл-күйіміз қалай? Қазір біз фильм көретін боламыз, бірақ фильмнің алдында бір тапсырма берем, жақсылап тыңдап алайық, иә? Мәні, мағынасы, мазмұны, терең кинолардан біз бір түйін жасаймыз, иә? Сол түйінді қазіргі уақытта инсайт деп айтады. Кинодан жасалған түйін, инсайт, иә? Бүгін міндетті түрде осы фильмнен қорытынды түйін алу керексіңдер. Сондықтан да міндетті түрде мұқият қарайық, көрейік, қорытынды жасайық, иә? Қатысушыларға Нора Эранның Джули және Джулия бақыт бойынша мәзір дайындаймыз киносы ұсынылды. Фильм сюжеті бойда күш-жігер болса, кез келген кәсіпті меңгеруге болатынын меңзейді. Мотивацияға толы фильм жас жеткіншектерге ұнаған сияқты. Біз фильм көрген кезде аянышты не болды? Кезек. Аянышты сәт болды ма? Иә, аянышты. Сол кезде жылағың келді ме? Иә. Мамандық таңдау алдында тұрған балалардың бойынан қандай кедергілер байқадың?
әрбір баланың өзінің қорқынышы бар, жалпы кедергі. Алдында айтып кеткендей, жаңа стереотиптер ол ортасымен берілген, ұстаздан, мектептен, ата-ананың қудалауымен болып жатқан стереотиптер. Соның барлығы балаға психологиялық түрде өте қатты әсер етеді. Кейбіреулері сол кітаптың, интернеттің арқасында сол стереотипті жене білсе, кейбіреулері соның ішінде қалып кетеді де, сол балаға үлкен үрей, қорқыныш тудыртады. Үшінші күні Сымбат ханым оқушыларды 4 топқа бөліп, ситуативті тапсырма берді. Тапсырма бойынша жас жеткіншектер көрініс дайындау керек. Бұл сабаққа ата-аналар да қатысты. Сабақ барысында ата-ана ортаға шығып, баланың көріністегі рөлін ары қарай дамытуы тиіс. Роль алмасу арқылы ата-ана баланың проблемасын терең түсінеді. Көріністің тақырыптары грант алу, мамандық таңдауға қатысты болды. Анашым, мен бүгін 3-5 алдым. Ой жаным, келе ғой, отыр. Шай іш бізбен. Бүгін маған сенің мұғалімің хабарласты. Сен өте нашар дайындалып жатыр екенсің ұбытыға. Мен біліп едім, сен түк шықпайды. 9-дан кейін колледжге кете беруің керек еді. Біз енді сен грант ала алмай қалсаң, біз отбасымызды қалай асыраймыз? Сенің артынан 2-нің келе жатыр. Бірақ бұл менің өмірім ғой, грантқа түсу маңызды емес қой өмірде. Біз үшін, біздің отбасымыз үшін грант бізге айнадай ауадай қажет болып тұр. Қайда кетті мына қыз? Осы жерден қойылымды тоқтатайық, ата-ана шығып қойылымды жалғастырса. Иә. Енді мен бар күш-жігерімді салып жатырмын. Менде болмай жатыр. Енді не істеймін? Соншалықты грант менен артық емес шығар. Қалай ойлайсыз? Енді мен сені 9-дан... Негізі... Дианан болған. Негізіше, мысалы, Диана, сен қандай оқуды таңдап жатсың? Қандай маман болғың? Мен қазір қандай мамандық болатын емес, маған ең бірінші мәселе ата-анамның үмітін ақтау болып тұр. Ал менің оған күш-жігерім жетпей жатыр. Ата-анамның қалауы грант болып тұр. Мен сонда сіздер түсінбей отырмын. Грант баладан артық па? Сен өз сыныбында ең нашар оқитын қызсың. Қалай мен сені 9-дан кейін жіберуім керек еді? Неге 11-ге қалдырдым екен? 9-дан кейін колледжге түсіп грант ала алатын едіңсің. ұбт бұл өмірдің соңы емес, тек қана ол өмірдің жай ғана басы. Мысалы, сіздер қалап тұрған салаға, сіздер қалаған балды жинайтын болса, егер өзі қаламаса, одан ешқандай нәтиже шықпайды. Тек қана өзінің сүйікті ісімен айналысса ғана, содан дамып, сол істе нәтижелі болады. Я, анашым, грант алмасам, ақылы оқысам да, сіздерге салмақ салмай, қосымша жұмыстар істеу арқылы оқуыммен жұмысты бірге алып жүремін. Сіз уайымдамаңыз. Әлі де болса да грант ұбт тест тапсыруға 3-4 ай бар. Мен сол ай көлемінде жақсы дайындалып, жақсы көрсеткіш көрсетуге уәде беремін. Мейлі енді, қазір нашар дайындалсаң да 3-4 айдан кейін мүмкін жақсы нәтиже көрсететін шығарсың. Жеке көмектесе аламын ұбт тапсыруына. Онда сен Дианаға өзінің көмектесіп үлесіңді қос. Сонда ғана жақсы нәтиже шығады деп ойлаймын. Анашым, сіздердің қолдауларыңыз керек. Сіздер маған сенім артсаңыздар, мен сіздердің сенімдеріңізден шығамын. Менің байқауымша, бұндай оқиғалар қазіргі таңда да орын алып жатыр. Және де ондай оқиғалар біреу емес, бірнеше болып табылады. Сол себепті де ұбт бұл өмірдің ең басты қадамы емес, яғни грант алу ең басты мақсат емес. Сол себепті де балаларыңызды дұрыс жолға салсаңыздар деген ойдамыз. Арнайы ата-аналарын шақырттың. Бұл қаншалықты жемісті сәт болды.
Жалпы 3 күндік тренингтің ішіндегі ең жемісті сәт осы болған қойылым деп айта аламын. Себебі ата-аналар балалардың ішінде жүрген жастардың сұрақтарды көре алды. Осы қойылым арқылы мен ата-аналарға сонда сұрақ қойып отырдым ғой, жаңағы не нәрсені байқадыңыздар деп. Яғни балалар әшейін ол нәрсені айтқан жоқ. Жаңағы көп жерде балалар импровизацияны жасады. Импровизация деген ол адамның көкейінде тұрған, ішінде тұрған сұрақтардың бәрін сыртқа шығаруға мүмкіндік берді де, балалар ата-анадан не естіп жүр, мектептен не естіп жүр, достарынан қандай сөздер естіп жүр, соның барлығын сол импровизация арқылы сыртқа шығарып жіберді де, ата-аналар оны бірден түсінді. Балалар қандай жағдайда жүргендігін, сол нәрсе ата-анаға өте көп мүмкіндік берді деп ойлаймын, өз балаларын түсінуге. Жалпы одан да көп ата-ана келсе, мүмкін одан да көп жемісті болар еді. Мен осыға дейін мұғалім, яғни алгебра және физика пәнінің мұғалімі боламын деп ойлап келген болатынмын. Ал Сымбат апай өзі жеке сөйлескеннен кейін мен өзім тілге жақын екенімді, яғни мен бұрында да аударма ісімен айналысқым келген, бірақ қазір оны өзімнің жалпы мамандығым екенін түсіндім. Профориентолог Сымбат Ильястың шеберлік сабақтары оқушыларға ой салды. Кейбірінің пікірі өзгерді. Ал жас жеткіншек өзіне не керегін анықтай алса, біздің мақсат орындалғаны деп білеміз. Ақбұлым ауылы тарихқа бай мекен. Себебі бұл жерден көне петроглифтар табылған. Сонымен қатар ауылдың маңайында бірнеше төбешік бар. Сол төбешіктерде қазақтың 7 ханы жерленген деген аңыз бар. Жамбыл облысына жол түссе, тарихы терең Тараз қаласын көрсеңіз, батыр бабалардың тұлпарының тұяғы елестейді.